Амидулла Ермахамбетов, Шымкент қаласының тұрғыны, облысымызға еңбегі сіңген құрметті зейнеткер, президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен Теміртаудағы зауыттың жоғарғы техникалық оқу орнында бірге оқыған, жастайынан жақынырақ араласады, оның туралық мінезін елбасымыз ұнататын болған, осылайша жас талапкерлер аз уақытта сыр бөлісер досқа айналады, оқуын аяқтап Теміртаудағы зауытта бірнеше жыл екеуі қызмет етеді, араларындағы достық одан әрі нығаяды. Bala kezden özünün o jürgen ortada jastardın içinde erekşe körünetin bir hasiyeti oldu. Ol töngüregündegi ortanı yürüp alıp özüne tarta bilu. Sosun əngimesi burundan kadim tanıtın aralasıp jürgen tanıtın kişilerde əngimelesip aralasıp ketu. Kabiliyeti sonday bu. Onun üstüne sonra jürgen turusu jürüsü ömür bakı күлімдеген, әзіл, ешқандай қабақ шытып, бір қапаланып, бір уайымдыға салынып жүрген, бір осы қанша бірге жүрдік, сонда кездескен емеспіз. Бұл күндері Амидуллаға елбасымен жиі кездесіп тұрады. Президентіміз облысымызға іссапармен келгенде, міндетті түрде оны шақыратын көрінеді. Ағамыз бір топ курстастарымен 2013 жылдың 18 сәуірінде елбасының қабылдауында болып қайтқан. Айтуынша әр басқосуда ерекше тебіреністе болады. Ұлт басшысы да кездесуде ағынан жарылады, әзіл айтып ән салады, олардың әңгімелерін тыңдайды. Жастық шақтағы оқиғалар есіне түссе, өзі қосыла айтып, мәре-сәре күй кешеді. Есті ұрпақты тәрбиелеуді мақсат еткен Амидулла ағамыз Назарбаевпен курстас болу Алланың бізге берген бақыты шығар дейді. Мына Израильде бір профессор айтқан екен. Үлкен бір трибунадан қазақ халқының бар осы ең байлығы бақыты üç nersi dedi. Üç nersi dedi turadı. O birincisi ata babalarından kalgan olan kasar kasır yer. İkincisi sol yerdin aslında koynağında jatkan baylık. Üçüncüsü Kazak elinin mandayına bitken Sultan Nazarbayev tay prezident dedi. Ағамыз мемлекет басшысының ел игілігі үшін жасаған тындырымды тірліктеріне дән риза. Президенттің бастамасымен атқарылып жатқан істер Қазақстанды бұдан да биік шыңдарға жеткізеріне күмәнім жоқ дейді. Өйткені халық сайлаған Назарбаев әрқашан жарқын істердің шыңынан табылып отырады деп тұңғыш президент күнімен барша халықты құттықтады. Қымбатта келешек болашақ үшін де барлығына маңызды мерекенің бірі. Сондықтан мен барша халқымызды, қазақ халқын осының мағынасын, маңызын түсіне білейік, осыны құрметтей білейік, осыны біз бағалай білейік. Бұл бізге теңдесі жоқ. Келешек осы өміріміздің қазіргі Қазақстанды көріп жатқан күніміздің бастамасы болған. Міне сол күн 91 жылы сайланған тұңғыш президентіміздің күні. Міне сол күн қазір бүкіл халық болып тойлап жатырмыз. Бұл мерекені атап өту Қазақстан халқы үшін үлкен қуаныш, зор мәртебе. Сөз соңында айтарымыз, еліміз бен елбасымыздың абыройы әлем елдері алдында мәңгілік биіктей берсін. Халқымыздың мерейлі мерекесі тұңғыш президент күні құтты болсын.